Германия Суданнан 300-ден аса азаматын эвакуациялады. Елдің қорғаныс министрі Борис Писториус жолаушылар 4 ұшаққа бөлініп жеткізілгенін растады. Ал сыртқы істер министрі Анна-Лена Бербоктың айтуынша, Германия ұшағында өз азаматтарымен бірге Австрия, Бельгия, Ұлыбритания, Нидерланды ақш азаматтары да болған. Бұған дейін Суданнан Франция, Түркия, ақш және Біріккен Ұлттар ұйымы өз қызметкерлерін эвакуациялаған. Өткен сенбіде Суданда үш күнге атысты тоқтату режимі енгізілді. Біз осыны пайдаланып, азаматтарымызды қауіпсіз жерге шығарып үлгердік. Ұшақта 300 неміс азаматынан бөлек тағы басқа 20 елдің азаматы болды. Біз осындай қиын жағдайда көршілерімізге көмек қолын создық.